Сәлеметсіздер ме, балалар? Әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. Бөлімнің атауы «Менің мектебім», тақырыбы «Аламын білім» кітаптан. Балалар, біз бүгін сабағымызда сұраққа жауапты анықтамалық кітаптардан, жинақтардан, сөздіктерден табу және ақпаратты берілген үлгі бойынша кестеге салуды үйренеміз. Ребусты шешейік. Берілген суреттерден қандай сөз шығады? Дұрыс, балалар, ребустың шешуі кітап. Суретке зер сал. Суреттен не байқадың? Мектебіңде осындай орын бар ма? Сен ол жерге не үшін барасың? Қандай кітап оқығанды жақсы көресің? Суретті қалай атар едің? Балалар, бүгін біздің ребуста шешкен сөзіміз кітап, яғни ол біздің суреттегі үлкен кітапхана сөзімен байланысты. Мектебіңде осындай орын бар. Сен ол жерге өз қызығушылығың бойынша оқулықтармен танысуға барасың. Ал балалар, сендер қандай кітапты жақсы көріп оқисыңдар? Өз достарыңмен бөлісіңдер. Балалар, кітап әңгімесін мұқият тыңдайық. Мен саған көп кітап алдым, деп қуантты қарт немересін. Атасы алған кітаптарды көріп шыққан Сәлім, әттең, бір кітап есіңізде болмаған екен, деді. Ол қандай кітап еді, мүмкін мынау шығар, деп қарт төс қалтасынан алып манағы жұқа кітапшаны көрсетті. Нақ өзі, деді бала қуанып. Мұны неге бөлек алып қалдыңыз? Бұл саған емес, өзіме алынған кітап. Бала атасының бетіне таңдана қарады. Неге қарайсың? Сізге өзім оқып бермеймін бе? Оқуын оқып бересің, ал сақтауын өзім сақтаймын. Ал менде тұрса қайтеді? Бұл өте қасиетті кітап қой балам. Сенде тұрса әр кім ұстап, кірлетіп, тоздырып, тастауы мүмкін. Ой, қызық екенсіз ата. Бізге бүгін осы кітап бойынша сабақ басталады, ал сіз сақтап қоям дейсіз. Әрине, оқуыңа болады. Тек ықтияттап, кітапты тоздырмай ұстау керектігін айтып отырмын. Оқымай, құр сақтағаннан не пайда? Деп қалды Сәлім. Қартқа немересінің мына аңғал айтып қалған сөзі түрпідей тиді. Өзім оқымасам, оқытпаймын ба саған? Оқытпаймын ба басқаға? Атасының жаратпай қалғанын аңғарған бала да өз ойын айқындауға асығып. Біреу оқып берген, қанша дегенмен адамның өзі оқығандай болмайды ғой. Мен соны айтам, деді атасының қас қабағына қарап. Қарт бұл сөзге жауап іздеп әуре болмады. Қаршадай немересі Сәлім айтса да тауып айтылған пікір сияқтанды. Мұқан Иманжанов. Балалар, қазір танысқан кітап әңгімесі түсінікті болды ма? Не түсінгеніңді мұғаліміңе айтып бер. Балалар, бүгін біз танысқан кітап әңгімесінің авторы Мұқан Иманжанов атамыз 1916 жылы дүниеге келіп, 1958 жылы дүниеден озған. Қарағанды облысында туған, белгілі балалар жазушысы. Алғашқы айлар, шаңғышылар атты кітаптары бар. Мына қызықты тапсырмаға назар аударайық. Үлгіге сай кем дегенде 5 ереже жаз. Бірінші, қалаған кітабыңа тапсырыс беру. Қалай ойлайсың, ары қарай қандай ережелер жазар едің? Балалар, осы жазылым тапсырмасын мұғаліміңе жолда. Балалар, бүгінгі әдебиеттік оқу сабағынан не түсінгеніңді кітаптар арқылы бағалап өт. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.